Капец ауырып жатыр. Ебать. Бұл туалетке барайыншы құрсын. Ема, басым жаман ауырып жатыр кеше. Жаңбырдан ұйықтай алмадым. Ой, мә болды. Так, қолымды жуайын. Экран жоқ қой мына жақта. Көшеге шығайыншы әлі. Ой, белім қатқып. Ема, кеше не болды? Бля, кеше көршіні көрдім, тағы біреуді өлтіріп жатыр ма еді, сондай болды ғой, ё-моё. Қазір үйіне барайыншы, көрші бар ма екен? Көрші? Көрші? Көрші жоқ, походу. Ема, көрші? Көрші ұйықтап жатсың ба? Туалетте ем жоқ мынаның. Жарайды, көшеге шығайыншы. Ей, тоқташы кеше. Бля, кеше есіме түсті айтпақшы. Ей, кеше мына көрші бір нәрсе қуатыр еді ғой. Ема, мен айтпақшы, мен подвалын тексерем деген едім ғой. Так, жарайды, мен үйімнен кирка алып тастайыншы, үйін тексеріп көрейікші. Как раз үйінде жоқ екен, тез-тез тексеріп кетейінші. Маньяк болып шықса, шынымен де маньяк па екен, или кеше басқа нәрсені қуатыр ма екен? Қаны, ё-моё. Қаны, ё-моё. А, болды. Қаны, ем. Қанымен сандығым? А, таптым. А, міне, железная кирка деп қойдым. Жарайды, кеттік. Үйіне барайықшы мына көршінің. Ема. Бірақ өзі жақсы адам деп ойлаған едім. Мен машинасы тұр ғой, менімен кеткен бұл көрші. Жарайды, это уже не важно дейді ғой. Так, короче, сындырайықшы мына есікті. Кейін жайына қойып қоямыз. Так, не бар екен бұл жақта? Бұл жақта не бар? О, кілт бар ма? А, кілт бар екен. Мына жерде карта бар ма? Иә, мына жерде карта бар екен. Көрінбей жатыр ғой. Мына жаққа қойып қойшы. Қойып қоя салайыншы. Так, жарайды, есікті қойып қояйын. Так, а, міне red key деп тұр ғой. Мына осы жерге қоямын ғой. Бұл жақта не бар? Жоқ, бұл жақта вообще ештеңе жоқ. Е, походу мен адастым. Мына жерде көрші маньяк емес сияқты ғой. Е, тоқташы, мына жерде бетон тұр еді. Осыны сындырайыншы, ішінде не шығады екен. Ебать. Ема. Мына жердің крышаға жол ғой. Потолок қой. Базар. Е, мына адам ба, скелет? Ема. Е, мынау скелет қой кәдімгідей. Сонда маньяк па не мынау шынымен де? Так, бұл жақта не бар? Мына жақта әмті есік. Бұл жаққа кілт керек. Ема. Е, тоқта, аны таптым. Кілт таптым, кілт таптым. И, түс, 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 түсей. Түспеді, жарайды, үйге қайтайын. Қой, қойшы, мен полиция звондаймын. Мен үйге қайтайын да полиция звондаймын. Мына есік ашып тұра берсін. Так, көшеге тез-тез қайтуым керек. Ема, уже түн болыпты. Е, анау кім тағы? Е, е, сен кімсің? Е, мен блогермін ғой. Блогерсің? Бұл жақта неғып жүрсің? Жай. Түннің ортасында, тем более. Үйді қарап келейін деген ғой. Неге? Сен де Сатылады ма екен осы үй? Күшті, күшті үй екен осы үй. Қайсы үй? Алып тұр. Қайсы үй? Мен осы туғымызда. Бұл үй ма? Е, жоқ, бұл үйде, походу, маньяк тұрады, мен қазанның үйінен шығып жатырмын. Қазір полицияны шақырамын мен. А маньягі қайда тогда? Е, маньяк, походу, ол кетіп қалған қалаға. Мен тез-тез үйге барып келейін. Или жүр кеттік, менің үйімде ұйықтайсың бүгін. Жарайды, давай. Е, тоқта. Рахмет. Тоқта, сен блогерсің ба? В общем, блогермін де қайырлық боласың. Қаладамын ғой. Қаладамын. Атың кім болады? Рамазан. Рамазан? А, таныс болайық, менің атым Кәріс болады. Мен де ютубермін, если что. Ә, өте қуаныштымын. Таныс болайық. Неше подписчигің бар каналыңда? О, көп менде. Көп па? Менде енді бір жүз жетпіс жеті болып, подписаться етпей жатыр маған. Айтып жібер, подписаться ет деп. Осы каналға тіркеліппіңдер, лайк қойыңдар. А, давайте, достар, лайк басайық, баспасаңдар осы сәлем көрші сериясына. Е, чё там, е? Енді біздің үйде жатып қаласың ба сонымен? Менің Жатса үйімде? бола ма? Иә, иә, ата қымбат емес енді ойынша бір 2000 ау, походу, 2000. 2000 берсең сатасың деп. Бәрі тегін, өзіміздің баламыз ғой сен де. Қазақсың ба әйтеуір? Қазақпын ғой. Ана кеттік, боп жарайды. Бопты, мен ертең полицияға звондауым керек мен әлі. Бопты, жат, сен осы жерде жат, мен ана жақта диваным бар. Если что, зерігіп кетсең, мына компьютер бар, азат, ойнайсың бір нәрсе. Иә, жарайды. Бопты, жат, ұйықта. Бопты, мен кетейін. Бопты, мен жерде ұйықтаймын, если что, шақырасың. Иә. Ема, потолок болды осы серия. Көрші қайтып келмесін, енді көрші қайтып келсе, полицияға звондаймыз по-любому. Бүгін қонақ келгеніне жарайды дедім де. Қонақ келгеніне ешнәрсе қылмайық дедім де. Ай, жарайды, жатып ұйықтайықшы десе. Жаман шаршадым. В общем, жарайды, Рамазан. Енді қонаққа келдің, қонақ болдың, енді үйіңе қайтасың ау осы сен. Иә, бүгін қайтуым керек. Отбасым күтіп қалды мені. Боп, жарайды, сау бол. Рахмет саған. Бір күнге жатып қалдың ғой. Боп, сау бол. Сау бол. Если что, звонда. Номерім қалтаңда дәу деп. Иә, иә. Ютубтан көріп аласың видеоларымды. Бопты, сау бол. Сау бол. Жарайды. Мынаны жауып қояйыншы есікті. Жарайды. Таң атты ғой, мен жұмысқа баруым керек. Е, тоқта, тоқта, тоқта. Е, тоқта. Е, анау көрші ғой. Е, походу анау қаладан келді. Бля. Е, анау үйін көрсе қазір бақырады ғой. Ема, қазір анау үйін қиратып тастадым, қиратып. Ема. Е, қорқытма кет. Ема. Анау қазір үйін көрсе бақырады ма? Е, мен полицияға звондаймын, тез, тез. Тез, тез звондауым керек мен полицияға. Жарайды, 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 жарайды.